Ақтау қаласында ерекше жоба іске асырылмақ. Жағалаудағы жартастар жаңа кейіпке енеді. Сондай-ақ 2 шақырым жерге екі жағы қоршалған сүрлеу жол салынады. Маңғыстаудың қасиетті символдары жарық шамдар арқылы жартасқа түсіріліп, үңгірлер абаттандырылады. Осылайша теңіз жағасы табиғи мұражайға айналады. Жасанды сарқырама жасау да жоспарда бар. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Жол бірінші шағын аудандағы теңіз жағалаудан басталады. Жартасты бойлай мыңнан астам баспалдақ салынады. Саяхаттаушылар мен қала тұрғындары 2 шақырымды жаяу шарлап, теңізді тамашалайды. Жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі үшін жолдың 2 жағы қоршалып, әр 30 метр сайын бейне бақылау орнатылады. 24 шолу алаңы да салынады. Жартастар күндіз-түні әртүрлі түсте жарық беріп тұрады. Работы будут все производиться вручную, потому что техника сюда никакая не заходит. Мұнда техниканы алып келу қиын болғандықтан барлық құрылыс жұмысы қолмен жасалады. Ағаш полимерлі композит материалын қолданамыз. Бұл осы өңірдің табиғатына, ауа-райына төзімді материал. 20 жылға дейін жарамды. Сүрлеу жолды салу кезінде жартастың табиғилығы сақталады. Жобада жартастағы үңгірлерді де абаттандыру қарастырылған. Табиғи мұражайға айналдыруда жоспарда бар. Бұл жерде ең үлкен үңгірдің ұзындығы 70, ені 60 метр. Көне жазулар, қашалған таңбалы тастардың композициясы орнатылады. Сондай-ақ аймақтың тарихи туралы стендтер қойылады. Жаяу жүргіншілерге жағдай жасау. Енді қазір халықтың саны өсуіне байланысты жаңа айтқан салауатты өмір салтын қалыптастыру бағытында жасалып жатқан жұмыстар енді көбіне қазір қаламызда автокөлік жеткілікті шамадан тыс деп те айтуға болады. Сондықтан біздің мына тұрғындарымызды жаяу серуендеуге мүмкіндік жасаудың амалы деп есептеймін. 1 миллиард теңгеге бағаланған жоба инвесторлардың қаржысына жүзеге асырылмақ. Қала басшылары бірегей жобаны үкімет мақұлдаса, құрылысты алдағы көктемде бастап, келер жылы іске қосамыз дейді. Жасұлан Мұқан, Айгерім Иманбаева, Айна Ақпарат.